Биыл 2024 жылды Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы ислам және дәстүр құндылығы жылы деп атады. Ол жылдың олай аталуы себебі айтпаса да түсінікті. Атлақ шайқасында исламның қабылдағанда 3-тен 1-і қабылдаса, қарайханиттер кезінде 3-тен 2-сі Алтын Орданың дүбірлеген дәуірінде Өзбек хан тұсында білесіздер түркілерде ислам мемлекеттік ресми дін болып бекітілген. Бұл біздің тайға таңба басқандай тарихымыз. Алла Тағала бұл тура жолға түсірген түркілерді ешқашан тура жолдан табанын тайдырмақ деп жаратушы жаппар иемізден дұғамызда қосып жүреміз. Түркілер исламдың қабылдаған уақытта білесіздер ханафи мәзхабын таңдаған. Ханафи мәзхабы мен исламдың қабылдаған түркілер ханафи мәзхабының негізгі құлшылықтық практикалық нормаларында негізгі өзінің нәрін алатын, өзегін алатын ең маңызды қайнар бұлағы ретінде ғұрыптың да бар екендігін ескерген. Ханафи мәзхабында усул фиқ құқық негіздері пәнінде ғұрып негізгі қайнар көздердің бірі бірегейі болып табылады. Міне осындай ғұрыппен қоса қабылдаған түркілер әрине өзінің негізгі ұлттық кодтарын да және ислам дінін де қоса сақтап қалған және екеуін бірге ұштастыра білген. Біздің өткен ғалымдарымыздың қазіргі ғалымдардан бір ерекшелігі олар дінді дәстүрдің ішіне кіргізіп жіберген. Құдды бір бүкіл біздің дініміз дәстүріміз секілді көрсетіп сол уақытта басқа да сыртқы күштерден, қызыл әскерден солай дінді сақтап қалған. Мысалы, сүндеттеу, басқа-басқа амалдардың барлығы құдды бір біздің бір дәстүріміз іспетті. Қазақ таласын зерттеген орыс тарихшыларының өзі, бұлар бір керемет қызық халық, таңертең біреу айқайлайды деп азанды меңзеген. Бірақ азан екендігін түсінбеген, бұл дәстүріміз секілді көрсеткен. Тарихтың өзінде олар намазды, Құранды, азанды әдемілеп әспеттеп, тарихшылардың өзі байқамайтындай, арамызда жүрген тыңшылардың өзі байқамайтындай дәстүр секілді көрсетіп, осы асыл дінімізді де дәстүрімізді де сақтап қалған. Және де дінде бар, сүннетте негізі бар дүниелерді біздің қазақи танымызбен тығыз байланыстырып, сүндетті той қылып, сүндеттелген балаға сый сияпатын беріп, ол сүннет үстегене қуанатындай, жүрегінде бір қуаныш болатындай әрекетпен исламды керемет дәріптеген. Кейде адамдар дәстүрді дұрыс түсінбей, оның әр жағындағы мәніне терең үңілмей, асығыспен байыбына бара бермей айыптап жатады. Бір күні анасы әр жұмыртқаны қуырар уақытта сыртын жуып барып, қуырып немесе асады екен. Сонда қасында діни білімі терең баласы анасының осы бір ісін сынайды екен. Анашым, жұмыртқаның біз ішін жейміз. Сыртында неңіз бар оны жуып. Ішін ғана біз жейміз ғой оны деп анасын сынайды екен. Сонда анасы, балам мен білмеймін. Менің анам осылай істеген, енем осылай істеген. Мен осыған үйреніп қалғанмын. Сыртын жумасам, жүрегімде бір кірбің мені мазалап тұрады деп айтқан екен. Сонда баласы мән бермей, анасының бұл сөзіне жауабына қанағаттанбай, әрі қарай ізденісін әрі қарай дамытып, кітаптар қарай бастаған екен. Арасында Мәлики мәзхабының бір көзқарасында, Мәлики мәзхабының көзқарасында жұмыртқаның ішінен балапан шығып баса, не істейміз деген сұрақ болады екен. Сонда жұмыртқаның ішіндегі балапан адал ма, әлде арам ба деген сұрақ болған кезде, Мәлики мәзхабының ғалымдары жұмыртқаның сыртын жуу, ол жұмыртқаның ішіндегін бауыздаған іспетті болады. Сол себепті оны әрі қарай жеу адал болып табылады деп айтқан екен. Міне соны көрген әлгі баласы анасын барып қолын сүйіп кешірім сұраған екен. Әрине, біздің даламызда, дәстүрімізде жұмыртқаның ішіндегі балапанды жеу ұнамсыз амал шығар. Бірақ тіпті бір жұмыртқаның өзі бір күндік ас болатын, қаншалаған аштықтың шегінде өмір сүріп жатқан, тіпті 21-ші ғасыр болса да әлемде елдер бар.
ол елдерде мәлике мәсхабын ұстанады. Мына сол кісілердің жағдайатына кіріп біз қарасақ, мәселені мүмкін басқа қырынан түсінерміз. Қандай да бір дәстүр болмасын, әр жағында бір терең ұғым бар, терең мән бар. Сол себепті дәстүрді сынамас бұрын адам сол сүрген қоғамды, сол адамдар өмір сүрген жағдайды ескеру керек. Неге олар бұндай қадамға барған? Және де ол заманда өмір сүрген көптеген исламның білгірлері болған. Неге олар біле тұрып бұған қарсы шықпаған деген мәселе де бізді ойландыру керек. Мысалы, Ханафи мәзхабының ең керемет Хидая деген кітап еңбегі бар. Ол Ханафи мәзхабының негізгі араб тіліндегі Әл-Муътамад сүйенер басшылық қалатын кітаптарының бірі. Сол кітапты бүкіл әлемде Ханафи мәзхабын ұстанатын ғалымдар 60-қа тарта шархын жазған. Шарх деген түсіндірме, кең ашықтамасы. Қазақ шархын білмеген парқын білмейді дейді. Міне сол әлемдегі 60-қа тарта шархтардың бірін жасаған біздің елімізден шыққан Әс-Сығнақи деген ғалым. Міне осы Сыр өңірінен шыққан, немесе қазіргі оңтүстік Қазақстан облысынан шыққан Итқани секілді ғалымдар, немесе кешегі Павлодардан шыққан Мәшһүр Жүсіптер болсын, басқа да біздің көптеген ғалымдар, шәкәрімдер болсын, барлығы діни білгір ғалымдар. Әлгі бірінші сөзіміздің басында тие кеткен Сығнақи, ол не үшін араб тілінде ол еңбекті жазған? Өйткені сол уақытта ғылым тілі араб тілі. Қаншалаған мұсылман әлем бүкіл ислам үмметіне пайдам тисін, бүкіл ислам үмметіне біздің түркілердің қосқан орасан үлесінің бірі осы болсын деп осы еңбекті тіпті араб тілінде жазған. Оның ғылыми деңгейін, оның қамту аймағын, көкжиегінің кеңдігін ойлай берсеңіздер болады одан кейін. Шәкәрімнің үш анық еңбегі болсын, немесе мұсылманшылдық шарты еңбегі болсын, керемет терең жазылған еңбектер. Сол уақыттағы католик шіркеуін сынаймын деп бүкіл әлемдегі құдайды жоққа шығарған, бүкіл әлемде құдай жоқ деп айтқан Канте секілді адамдарға Шәкәрім үш анық еңбегінде Кантенің деңгейінде Кантенің тілімен жауап берген. Жай ғана ауылдан шыққан кісі секілді жауап бере алмаған, ғылыми түрде олардың логикасына, олардың айтқан аргументтерін өздеріне контраргумент ретінде қолданып керемет жауап берген ғалымдарымыз болған. Шәкәрім Құдайбердіұлы Түркияның Сүлеймәни атты кітапханасында 1,5 жылға жақын уақытын өткізіп, исламның жәдігерлері керемет еңбектердің барлығын оригинал бұрынғы пиромен деп айтамыз ғой, құстың қанатымен сияға батырылып жазылған еңбектерді оригинал түп нұсқасынан оқып келген ғалым кісі. Яғни ол түп нұсқадағын көшірген екінші ғалымның ортадағы сөзін пайдаланбай, ол адам көшіргенде қателесіп қалар деген ықтималдықпен ғалым адамға бұл жараспайды, бұл ауам, жалпы халыққа тәніс, менің ғалым ретінде тірлігім түп нұсқадан оқу керек деп мен сол еңбектердің барлығын оққан кісі. Тіпті Шәкәрім Құдайбердіұлы атамыз, білесіздер, алаш зиялыларына да көптеген ақыл насихаттарын айтқан. Тіпті кейде оқып таң қаласыз ол кісінің деңгейін. Ибн Абидин атты ханафи ғалымдардың ең соңы мужтахид мутлақ деп айтамыз, бұны шариғи тілде, яғни ең абсолютті деңгейге жеткен фиқта теңдессіз ғалымдардың біріне қосылған кісі. Мен сол Ибн Абидиннің өзіне өзіндік бір жеке сынын айтып, өзінің пікірін айтып, және оны айтып қана қоймай, өзінің сөзін басқа кітаптармен дәлелдеген дана ғалым атамыз бола білген. Алла Тағала осы дін мен дәстүріміз ұштасқан мектептен бізді айырмасын. Әр түрлі исламофобтар дінді жек көрсетуге тырысатын, басқа да исламды жек көрсетуге тырысатын исламофобтардың сындарынан Алла Тағала асыл дінімізді сақтасын. Тек Алла Тағала дініміздің абыройын биікке көтере берсін. Отбасыларыңызға Аллахым тек жақсылық берсін. Қасиетті Рамазаннан Рамазанға аман-есен жеткізе берсін.